Баламның бақыты мен жіберген қателік. Мен жастайынан тұрмыс таршылығын көп көрдім. Әкем марқұм жер барып айтпасын ішкіш арақ құмар кісі болды. Бізді туғызғаны болмаса ол кісіден жақсылық көргенім жоқ. Анам 5 баланы, яғни бізді ары сүйреп, бері тасып әупірімдеп өсірді. Отбасында мен, 2 әпкем және 2 інім болдық. Әпкелерімнен қалған киімді құрап киіп бой түзедім. Әкемнің бауыры іріді ме, әлде жүрегі тоқтап қайтыс болды ма білмедім. Әкемді жылап жоқтаудың орнына іштей қатты қуандым. Неге дейсіз ғой? Себебі көзімді ашқалы әкемнің сау күнін көрмеппін. Әр үйдің есігін тоздырып, подъездерді тазалап жүріп тапқан анамның нәпақасын сен жөжексізсің, әркіммен болып тапқан ақшаң арам деп сылтауратып сабап тастайтын. Әкеміздің аяғына оратылып арашаға түсетінбіз. Араққа салынып, тек бөтелкемен дос болды. Анама жаным ашитын. Аяқ қолы сырқырап, біз үшін күн демей жұмыс жасайтын. Әпкелерім тұрмысқа шығып, бірінен соң бірі аяқтанып, құты орнына қонды. Тең-теңімен демекші, екеуі де біздің отбасымызға сай жерге тиді. Кезек маған да келді. Бірақ менің тұрмыс құруға ниетім болмады. Жастайынан еркек атаулының бәрін әкем де көруші едім. Әпкелерім кеткесін, әкемнің анам жоқта маған жасаған азғындығынан соң оны кешіре алмадым. Анамның үйде жоқтығын пайдаланып, маған көрсетпегені қалмады. Анаңа айтсаң жаныңды көзіңе көрсетем дегенде зәрем-зәр түбіме жететін. Бауырларым кішкентай болғасын олар ештеңе түсіне бермейтін. Байқұс анамның да жер-жебіріне жетіп, зәлімдігін асыратын. Бір күні әкем сол күйі оянбай о дүниеге аттанып кете барды. Ел жұртқа бедірейген безбүйрек болып көрінсем керек, мені сынап жыламай, көзімен жас тамбаған әңгіме қылғандары да көрдім. Болашағыма балта шапқан адамға қалай қайғырып жылармын. Бәрі ұмытылғандай болды. Өлгеннің артынан өлмек жоқ. Анам 3 күн аза тұтып жұмысын жалғастырды. Бауырларыма қарайлау менің міндетім. Соңғы уақытта анамның денсаулығы сыр беріп, жұмысқа жарамсыз болып қалды. Күн көрісіміз қиналып жатқанымызда үлкен әпкем күйеуімен келіспей үйге келіп алды. Айтуынша жездеміз күн бермеген көрінеді. Ұрыстың бәрі сол баяғы жоқшылықтан. Оған қоса әпкемді адалынан келмедің, сен маған дейін жүріс жасағасын, әлі де жасайсың деп төмпіштейтін көрінеді. Сөйтсек әкеміз тек маған ғана емес, әпкемнің де түбіне жеткен көрінеді. Анам екеумізге дұрыс тәрбие бере алмадым деумен өзін жазғырды. Егер мен үйде отырып, сендерге бас көзі болып, тәрбиелеріңмен айналысып, қамқорлық жасасам, мұның бірі де болмас еді. Жоқ, анашым, сіздің еш кінәңіз жоқ. Егер сіз болмасаңыз, біз көше кезіп аралап, алақан жайып кетер ме едік. Тиынды тиынға жалғап, аузымызға салған түйір наныңыз болмаса, біз аштан қатар ма едік. Бәрі оңалады. Жыламаңызшы анашым деп, басу айтқан әпкемнің сөзінің бәрін солқылдап жылап жібердік. Маңдайымызға жазғаны осы шығар, деп әпкем жұмыс қарастыруға шықты. Мен болсын анамның ісін жалғап, тазалық жұмыстарымен айналыстым. Әпкем нан сататын наубайханаға жұмысқа кірді. Іске епті, асқан ұқыптылығының арқасына жұмыс алға басып, көтеріле бастады. Ал мен үй егелерінің таптырмасын орындап, табыс таптым. Бірде балаларына қарап, бірде кір-қоңын жуып, көңілдерінен шығуға тырыстым. Анамның жұмысына адалдығынан олардың маған деген көзқарасы түзу болды. Жиын тойлары мен отырыстар жиі болатын үйде қонақ үзілмейтін. Үй егесі әйелі Тамар әпкенің туған күнін атап өтпекші. Дастархан жайып қонақтарды қарсы алды. Дәмді тағамдарды тарту етіп, абыр-сабыр өтіп жатты. Асханада ыдыс жуып жатқанда бір жігіт кіріп келді де, сәлеметсіз бе? Сәлем, келіңіз. Су ішсем бола ма? Әрине, бірақ дастарханның сусының 7 атасы тұр емес пе? Мен сіздің қолыңыздан ішсем деп едім. Ол не дегеніңіз? Алыңыз дедім де, крандағы судан кесеге құйып бердім. Есімің кім болады, сұлу қыз? Феруза. Ал өзіңіздің? Бейбіт. Танысқаныма қуаныштымын деген таныстығымыз ұлғая бастады. Бейбіт Тамар әпкенің бөле інісі екен. Менен 4 жас үлкендігі бар. Сол күннен бастап қожайындардың үйіне жиі келетінді шығарды. Бейбіттің маған деген көңілін байқаған Тамар әпке бізге қарсылық білдірмеді. Сөзіміз жарасып, маған сөз салды. Еркек атаулыға жоламайтын деген антым далада қалды.
бейбітке басым айналып бақыттан жетегіне кете бардым. Оның маған деген ықыласы ерекше, өткеніме еш өкініш білдірмей сол қалпымда қабылдады. Анасы да мені жылы қарсы алды. Мені өз қызындай көретінін айтып, анамның көңілін жайландырды. Туыстарым менің отбасын құруыма қарсы болмады. Ақ батамен бейбіттің үйіне табалдырығын аттадым. Енем Салиха жалғыз басты әйел екен. Бар жиғанын ұлыма деп тәттісін аузына тосып өсірген жалғыз екен. Мен бар үрейім анасы еді. Анасының баласы, анасының дегеннен шықпайтын жігітке тұрмысқа шықтым ба деп ойладым. Ойын жансақ болып шықты. Енем нағыз ер азаматты тәрбиелеп өсіріпті. Бақытты күндерім өтіп жатты. Аяғым ауырлап жүкті болдым. Жерік асында қайтсе де тауып беріп, енем екеуі қуаныштарын жасыра алмады. Енем емес, анамдай қарады. Толғағым пісіп, аман есен шекесі торсықтай ұлы өмірге әкелдім. Бейбіттің төбесі көкке жеткенде қуанды. Енем болса қуанғаннан жылап жіберді. Перзентханадан улап-шулап шығарып, 4 қабат көрпешеге төсеп, белім бекігенше күтіп бақты. Қалжа жегізіп, балама азандатып ат қойды. Жегенім артымда, жемегенім алдымда, асты үстіме түсіп жағдайымды жасады. Балам күннен күнге өсіп келе жатты. Тәтті қылықтарына емірене тоймай қарап отыратынбыз. Жастайымнан таршылық, жоқшылық көріп өскенсің бе, білмеймін, түк көрмегендігімді қалмадым. Артық зат көрсең бауырларыма берім келетінде тұратын. Енем кейде түсінікпен қараса, кейде сөгіп тастайтын. Мен мына жақта шалқып өмір сүріп жүргенде, анам мен бауырларым сол баяғыша күн кешуде. Жалғыз әпкемнің наубайханадан тапқан табысы қай жыртықтарын жамасын. Бейбіт түсінікпен қарап, еніме бірде көрсетіп, бірде жасырып беретінбіз. Баламыз Беглан мектеп табалдырығын аттап, тілашар тойын өткіздік. Артынша мұсылмандық борышын өтеп, сүндеттеп атқа отырғыздық. Бегланнан соң көтерген 3 құрсағым да шетінеп кетті. Соңғы нәрестемнен соң бала тууға болмайтын дәрігерлер кесіп айтты. Айтуларынша құрсағыма сәби бітсе де дұрыс дамымай, бәрібір туа алмайды екенмін. Жылай-жылай етегімді көлдеткен көздерім болды. Бегланнан серік болар атбайларының болғанын қалап тұғамды үзбейтінмін. Менің жабығып жүргенімді көріп бейбіт жұбатуға тырысатын. Баламыз жоқ емес, бар. Бегланымыз аман болсын. Жаратқан солай боларын қаласа, біздің қарсы тұруға хақымыз жоқ деп басу айтатын. Күндер жылап өтіп жатты. Беглан әжесінің тәрбиесінен алып өсті. Баламды қанша қызғанып тұрсам да енемнен аттап өте алмадым. Менің күйеуімді тәрбиелеп, бағып қаққан енемнің дұрыс жол сілтейтініне сенімді болдым. Әнімден дегенше Беглан жігіттің төресіне айналып шыға келді. Мектепті аяқтап жоғарғы оқу орнына түсті. Үйге телефонына дамылсыз қыздардан қоңыраулар соғылады. Біз баламыздың ер жеткеніне сене алмай, әзіл шынын араластырып, енді келін әкел деп әзілдейтінбіз. Мақтанғаным емес, баламыз шынымен де ақыл есін тоқтатқан өте байсалды жігіт болып өсті. Қыз қырқынның көзі түсетіндей ақ бар ау. Қызықтың бәрі балам үйленем дегенде басталды.